Қазақстан полициясымен мемлекеттік рәміздердің 25 жылдығына орай Петропавлда велошеру өтті. 70-ден астам тәртіп сақшылары шаһардың басты көшелерін шарлап өтті. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Таңертеңнен Динамо алаңында облысымыздың тәртіп сақшылары сап түзеп тұр. Бірер минуттан кейін қос дөңгелекті көлік мінген полиция қызметкерлері Петропавл қаласының басты көшелерін шарлап өтпек. Шеруге 70-ден астам тәртіп сақшылары қатысуда. Алдыңғы шепте саналы өмірінің 20-дан астам жылын полиция қызметіне арнаған полковниктер, ал олардың артынан ізбасарлары еріп келеді. Бүгінгі түзбекті бастау мәртебесі Еркетай Тұтқышевқа бұйырды. Ол қысы жазы спорттың түр-түрмен айналысады. Жаз мезгілінде демалыс күндері 12 жасар ұлы Шыңғысханды ертіп велосипедпен қала сыртына барып тұруды ұнатады екен. Спортпен айналысу полицияның қызметін күнделік жұмыстағы бір бөлігінің деп санаймын. Өйткені ол жігерліктік, батылдықта тәртіп және қызметтегі қандай қиыншылықтар болғанда жеңілге күш береді деп санаймын. Ұжымда қызметкерлерге, әсіресе жас қызметкерлерге спортпен айналысуға қажеттілігін айтып жүреміз. Аталмыш шеру Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздері мен Қазақстан полициясының 25 жылдық мерейтойына арналған. Полковник Сәуле Андығұлов үшін бұл ерекше дата. Биыл нәзік жандының осы салада қызмет атқарып жүргеніне де ширек ғасыр болыпты. Бұл веложарысқа қатысып, осындай спорт шараға қатысып, өзіміздің әріптестерімізге, өзіміздің жеке құрамымызға, жас мамандарға, қала және облыс тұрғындарына осылай салауатты өмір ұстауды біз соған шақырамыз. Бүгінгі күн, бүгінгі өткізіліп жатқан шаралардың бәрі де маған да өте маңызды. Биыл менің осы ішкі істер органдарында істеуіме 25 жыл толды. Атап өту қажет, бұндай ауқымды велошеру биыл бірінші рет ұйымдастырылуда. Эльмира Садуақасова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.